Халыққа қызмет көрсету сапасын арттырып, этикалық міндетті сақтау мемлекеттік қызметкерлердің парызы. Астана экономикалық форумында өткен сессиялардың бірінде сөз алған мемлекеттік қызмет саласындағы өңірлік хабтың басқарушы комитетінің төрағасы Әлихан Байменов осылай деп мәлімдеді. Мемлекеттік қызмет тиімділігінің арттыру жолдарын талқылаған мамандар елбасы ұсынған 5 институционалды реформаны да сөз етті. Тараптар қоғамда жең ұшынан тараған жемқорлыққа жол беріліп, кадрлық әлеуеттің төмендейтінін ерекше тоқталды. Мемлекет басшысының қызметшілер корпусын кәсіби және автономиялық ету жаһандану замандағы кезек күттірмейтін мәселе дейді мәртебелі меймандар. Профессионализация государственной службы является... Мемлекеттік қызметті кәсіби басқарып, оның деңгейін көтеру ол маңызды элементтердің бірі болып табылады. Біз Қазақстан басшысы ұсынған 5 институционалды реформаға өте риза болдық. Себебі онда автономиялық мемлекеттік аппаратты қалыптастыру тұрғысында нақты айтылып мәселелер анық айқындалған. Мемлекеттік қызметке тек білімі мен біліктілігі сай келетін адамдарды ғана алу керек деуі бүгінгі қоғамды алға сүйрейтіні анық. Бұл бастама қай елге де болсын үлгі болар анық. Келешекте мемлекеттік қызметшілер халықпен тығыз байланыста болуы керектігі, ашық жұмыс жасауы, транспарентті іс жүргізуі, халықтың әл-ауқатын көтеруге бар жағдайын жасау алдын ала бір мақсат қойылып отыр. 5 институционалды реформаның біріншісі сол автономды кәсіби мемлекет құру деп нақты айтылған. Кешегі мемлекет басшысы жариялаған 100 нақты қадамның ішінде сол бірінші қадамды, бірінші институционалды реформаны қалай іс жүзіне жүргізуге болады. Бұл енді біз сарапшыларға, біздерге бір үлкен міндет болып тұр. Келешекте еліміз әрі қарай дамуына жақсы бір үлес қосады деп ойлаймыз.